Елбасымыз Қасым Жомарт Тоқаевтың мақаласы, сабақтасы, әділдік өрлеу туралы. Үшінші қабатында, әрине, тәуелсіздік десе, ол біздің тұңғыш Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев — тәуелсіз мемлекеттің негізін қалаушы. Азаттықтың, біздің көрмеміз үш бөлімнен тұрады: азаттықтың ақ таңы, қазақтың жаңа дәуірі және тәуелсіздік бәріне қымбат. Екінші бөліміміздің басында, әрине, ол жаңа ғасырдың басында қазақ спортшыларының жеткен жетістіктері жайлы, төл теңгеміз. Үшінші бөлімімізде, әрине, тәуелсіздік туралы, Құсман Игісінің «Ұлы дала» кітабында өзі дала, даланың, дала даналардың өмірі, Қазақстан елінің, қазақ халқының көрген қасіреті, қадір қасиеті бәрі айтылған. 2017 жылы астанамызда өткен экспомыз жайлы және тәуелсіздіктің құрдастарының шығармалары. Мынау сіздердің тарихы. Газиз Шуразович, когда еще это было, знаете, 30-летие Армандастар, 10 жылдық. Да, вот.